Мұны әйел адамды Израильдің әскерилері атып өлтірген. Қауіпсіздік күштердің айтуынша, ол Йордан өзенінің батыс жағалауында орналасқан бақылау пунктіне жауынгерлерге қарай жүгіріп келе жатқан. Ол әскерилердің ескертуімен оқтың дыбысына мән бермепті. Кейін әйел адамды тексерген кезде одан қару таппапты. Тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Елдің ресми тұлғалары сол күні әскерилер тағы бір палестиналық әйел адамның жанын алғанын хабарлады. Марқұм израильдік сарбазды пышақпен жаралап үлгерген. Жексенбі күні кабинет алдында сұхбат берген Израильдің премьері Нафтали Беннет қауіпсіздік күштері терроризмнің жаңа толқынымен белсенді күресіп жатыр деп мәлімдеді. Біздер террористік шабуылды тоқтату үшін кез келген уақытта барамыз. Израиль енді шабуылға көшті. Жексенбі күні Израильдің қорғаныс күштері батыс жағалауда түнде рейд ұйымдастырған бейне жазбасын жариялады. Таспада құзырлы мекемелер үйлерді тінтіп, ер адамдарды тұтқындап жатыр. Рейд шарасы соңғы күндері Израиль тұрғындарына жасалған шабуылдан соң ұйымдастырылды. Наурыздың соңынан бастап жасалған шабуылдың кесірінен Израильдің 14 бейбіт тұрғыны қайтыс болды. Сол себепті әскерилер үнемі дайындық режиміне көшірілді. Мұсылмандар үшін қасиетті саналатын Рамазан айында Израильде зорлық-зомбылық өрши түседі. Алайда биылғы көрсеткіштер соңғы 10 жылдықтағы көрсеткіштерге қарағанда көп. Мадридтегі Прада ұлттық музейінде қош иіс ауаны толтырады. Мұның себебі мониторлардың жанында арнайы диффузорлардың орнатылуы. Мұнда суреттің мәні деп аталатын иісті көрме ашылды. Келушілерге суретті тек көзбен ғана көру емес, сондай-ақ оның иісін де сезіну мүмкіндігі ұсынылды. Біз өнерге деген ерекше әдісті қолдана отырып назар аударғымыз келді. Ойлана келе біз сезім мүшесін таңдадық. Олар мұны өткеннің иісін көрсету үшін жасап отыр. 1636 жылы бұл бес сурет Мадридте король Филипп 4-ші жинағында болды. Ол коллекция монархтардың ең маңызды жұмыстарының бірі еді. Мәселен, бұл 17-ші ғасырдағы Брюгель мен Рубенстің суреті. Жағдайлардың сәтті үйлесуі иіс деп аталады. Келушілер ондағы бейненің хош иісін толықтай сезіне алады. Суретте белгілі бір иіс шығаратын шамамен 80-90 нысан бар. Олар негізінен гүлдердің иісі. Біз осы нысандардың 10-ын таңдап алдық. Және әуе хош иіс деп аталатын технологиямен жасалған бірнеше экранды да әкелдік. Белгілі бір батырманы басу арқылы сіз гүлдің иісін сезіне аласыз. Алайда тек өсімдіктердің ғана иісін сезіп қоймайсыз. Сондай-ақ ит, хош иісті қолғаптар, хош иісті заттар бар контейнерлер, тіпті дистилляциялық түтіктер мен эссенциялар бар витражды ауа тазартқышының да иісін иіске аласыз. Туынды көру мен иісті сезу арқылы екі сезім мүшесін біріктіру иісте сақтау қабілетін күшейтеді. Менің ойымша суреттегі иісті сезінген адамдар Ян Брюгель мен Рубенсті тезірек есіне алады. Жануарлардың иісі көңілімнен шықпады. Бәрінен бұрын апельсин гүлі мен жасминнің иісі ұнады. Бұл белгілі бір сызықты қосады, бірақ бұл суреттер жақсы болмайды. Бұл жақсы және қызықты, бірақ ең бастысы суреттің өзін көру керек деп ойлаймын. Мадридтегі көрме 3 шілдеге дейін жұмыс жасайды. Тест тазартқыштар мен ағаш таяқшалар жас нигериялық үшін ерекше қаруға айналды. Ол ұзақ уақыт бойы кезгелген мәтіннің мағынасын түсіне алмайтындығын түсінбей дал болыпты. 5 жыл бұрын оған дислексия деген диагноз қойылды, бірақ ауру оған қайғы мен шабыт әкелді. Нигериялық тіс щеткалары мен ағаштан жасалған мүсіндер жасайды. Ол кішкентай бөлшектерді желімдеу арқылы ауыр процесті дислексия дертіне шалдыққан адаммен салыстыруға тырысады. Оның ең керемет туындыларының бірі барлығына арналған кітап деп аталады. Оның биік 2,5 метрге жуықтайды. Мүсін 8000 ағаштан жасалған. Жұмысқа 3 ай уақыт жұмсалыпты. Мен мұны дислексиямен ауыратын адамдар әлі де оқуға тырысу керек екендігінің белгісі ретінде жасадым. Тіпті әуелі қиын болса да, мүмкін емес болса да, оқуды жалғастыра беру керек. Сонда ғана олардың шеберлігі санасына жатталады. Дислексия бұл оқу мен жазу дағдыларын игеру қабілетінің бұзылуы. Бұл жағдайда жалпы оқу қабілеті сақталады. Дислексиядан әлем халқының 12%-ға жуығы зардап шегеді. Нигериялық азаматтың жұмысы адамдарға дислексияда қандай қиындықтар туындайтын түсінуге көмектеседі деп үміттенеді. Ол сондай-ақ осы аурудан зардап шегушілерді шыдамдылық пен өз проблемаларын дәйекті түрде шешуге шабыттандырғысы келеді.
Дүкендегі азық-түлік бағасы қымбаттады. Бұл қымбатшылық әлемнің көптеген елінде байқалады. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік агенттігі наурызда әлемде азық-түлік бағасы 13%-ға қымбаттаған хабарлады. Бұған себеп дәнді дақылдар мен майлардың уақытылы тасымалдауында. Әсіресе Қара теңіз арқылы жүгері, арпа, бидай және өсімдік майын тасымалдауда қиындықтар туындаған. Мәселе наурыз айында дәнді дақылдарға деген баға 17%-ға артты, ал өсімдік майының бағасы 23%-ден асып жығылды. Бұл рекордтық көрсеткіш. Өткен айда қант пен сүт өнімдерінің бағасы да шарықтап шыға келді. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымының агенттігі ағымдағы жылға астық сұранысы мен ұсынысының өз болжамдарын қайта қарап шықты. Сонымен бидай өндірісі 6 миллион тоннаға қысқарады деп күтілуде. Өйткені Украинада күздік егіс алқаптарының кем дегенде 1/5 бөлігі жойылмаған. Сондай-ақ 2021-2022 жылға арналған қаржы жылында әлемдік астық саудасы болжамында төмендеді. Аргентинадан, Үндістаннан, Еуроодақ елдерінен және Ақыштан экспорттың ұлғайуы Қара теңіз экспортындағы сәтсіздіктерді ішінара өтейді деп күтілуде. Бұған дейін Біріккен ұлттар ұйымы, азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы жақын арада азық-түлік пен азық-түлік бағаларының барлығы 20%-ға өсуі мүмкін деп ескерткен еді. Венециядағы Сан-Марко алаңдарындағы ескі прокурация ғимараттары 5 жылдық қалпына келтіруден кейін ашылды. Бұл ретте ғимараттың бір бөлігі енді көпшілік іс-шараларға қол жетімді. Ескі прокурациялар 16 ғасырда салынған. 1832 жылы ғимарат Сан-Марко соборының прокурорларының штаб пәтеріне айналды. Олар Венеция республикасының үкіметіндегі екінші мәртебелі адамдар болды. Оларға Сан-Марко соборының қазынашылығын, сондай-ақ діни және қайырымдылыққа тиесілі қорлардың қаржысын басқару тапсырылды. Прокурорларға жұмыс үшін ақы төленбейді, бірақ олар Сан-Марко алаңында өмір сүру артықшылығына ие болды. Қазір ескі прокурация орындарында сақтандыру компаниясының және басқа ұйымдардың кеңселері орналасқан. Олар алғашқы екі қабатты алып жатыр. Үшінші орында халықтың әлеуметтік қорғаумен айналысатын қайырымдылық ұйымы. Сондай-ақ үшінші қабатта көпшілікке қол жетімді қоғамдық іс-шараларды өткізуге арналған көрме алаңдары мен залдар ашылды. Бір жылдан аз уақыт бұрын австралиялық Чанчуилу арнайы мекемеден екі ит Макс пен Чоперді асырап алды. Ауыр жұмыс күнден кейін үйге келгенде олар көңіл күйді көтереді. Оларға тек сүйіспеншілік пен махаббат қажет. Бірақ көп ұзамай үй иесі бір иттің өзі көмекке мұқтаж екенін байқады. Чоппер тым ашулы болды. Кез келген басқа итті көргенде кем дегенде үріп, қашып кетуші еді. Үй иесі итті ветеринар психологқа апарды. Дәрігер қандай да бір себептерсіз қорқыныш туындайтындай психиканың бұзылуын анықтаған. Әрбір бесінші ит осындай проблемаларға шалдыққан. Мазасыздықтың салдарынан иттерге шамадан тыс қырағылық, мазасыздық және агрессия пайда болады. Олар түрлі бағытта жүгіріп, үреді және ұлыйды. Тіпті ентігу пайда болуы мүмкін. Зерттеушілер иттерге кейде иесінің мазасыз күйі де берілетін анықтады. Бірақ бұл дерт әрине жұқпалы аурулардың санатында емес. Иттің психикалық денсаулығына қатысты проблемалар бар. Өйткені оның миының бір бөлігі қалған бөлігімен тепе-теңдікте жұмыс істемейді. Кейбір иттерге кәсіби жаттықтырушы көмектесе алады, ал кейбір жағдайларда емдеу қажет. Содан кейін жануарларға седативтер тағайындалады. Чоппер 6 ай емделді. Енді ол қайтадан тыныш кейпіне оралды. Кениялық Даниэл Нзома IT маманы. Ауыл шаруашылығында қолданылатын ұшқышсыз техникаға арнайы компьютерлік бағдарламалар сынайды. Оның жұмысы сенімді және жылдам интернетке байланысты. Бұрын Найробидің Кедей ауданында ол қол жетімді емес еді. Егер интернет болмаса, үйде жұмыс істеу мүмкін емес. Сонымен қатар интернет сенімді болуы керек. Жергілікті стартап мәселені шешуге көмектесті. Ол Найробиден кедей аудандарында өте жылдам интернет жүргізу үшін арзан жабдықты пайдаланады. Абоненттер айына $22 төлейді. Бұл басқа провайдерлерге қарағанда шамамен 2 есе арзан. Тариф шексіз. Стартап 12 мың ғимаратты арзан интернетке қосты. Ол сонымен қатар киберкафеге қызмет етеді. Мұның бәрі жұмыс, оқу және сауда үшін көбірек мүмкіндіктер жасайды. Кения интернетті пайдалану саласындағы Африканың ең дамыған елдерінің бірі. Осы жылдың басында кениялықтардың 42%-ы дүниежүзілік желіге кірді. Алайда байланыс сапасы төмен. Стартап Кенияда және Африканың басқа елдерінде де осы сандық алшақтықты жоюға үміттенеді.
Ыстық шоколад бұдан бұлай тек сұйық какао емес. Енді көптеген британдық клиенттер тек хош иістер мен компоненттердің алуан түрлілігі бар премиум сусындарға көңіл бөле бастады. Біріншіден, мен ұнтақты емес нағыз шоколадты қолданамын. Бұл нағыз шоколад. Оның пайыздық деңгейі де әртүрлі. 28 пайыздық өте дәмді ақ шоколадтан 100 пайыздық құрамында қан жоқ және өте қанық шоколадқа дейін. Сондай-ақ көптеген вегетариандық нұсқалары бар. Йенс Кнупс бүкіл Европада жұмыс істейтін кофеханалар желісінің негізін қалаушы. Оның айтуынша, бірыңғай бұршақтардан түрлі сусының дәмін татып көруге болады. Жалпы шоколадтың 20-дан астам түрі, сүттің 6 түрі және 22 басқа ингредиенттер бар. Чили бұрышынан бастап қолдан жасаған зефирге дейін. Сусындар суық және ыстық күйінде беріледі. Қаланың екінші жағында ыстық шоколад шебері және кафенің иесі Дюлетте Сэмпсонда премиум шоколад сусындарының бумына түсті. Ол вегетариан. Сондықтан оның сусындарында сүт жоқ, тек өнімдік компоненттері. Сонымен қатар ол какао бұршақтарын бүкіл әлемдегі кішкентай өндірушілерден сатып алады, бірақ оларды араластырмайды. Бұршақтар бір елден шыққан кезде өте жақсы. Сіз әр түрлі дәмдік ноталардан дәм таталасыз. Шарап секілді дегустация жасаймыз, шоколадпен де дәл солай. Сарапшылардың айтуынша, британдық тұтынушылар сапалы өнімдерге үйреніп қалған. Олар шарап, кофе, тіпті жемістер мен көкөністер болсын, барлығына жоғары талғаммен қарайды.